Сәлем достар, сіздермен бірге мистер Джусип және де Реймен канал авторы Рамазан Маулен. Және де бүгін бізде алдыңғы блогтың Төле би ауданында қар жауып жатыр деген блогтың екінші продолжение, бұның продолжение бар. Және де бүгін қар жауып жатқан жоқ, қар жоқ. Еріп жатыр, керісінше, еріп жатыр. Қазір бірінші регресс болады, регресс. Және де бірінші видеода мен мынаны бастығуда жібердім. Бұл жолы тағы жіберейін ба деп. Жібере алмайсыз. Жібере алмайсыз, өйткені бұл жерде қар жоқ, қараңдар, е. Қар азайып қалды. Көрсетші, қар жоқ. Болды, болсын, давай. Енді бүгін қар жоқ, бәрі еріп кетті. Одан соң бірақ жүтірші. Ес, кегімді қайтардым. Кегімді қайтардым. Бәрі өшіп тастаймын. Одан соң мынау біздің дарын мектебі біз алдында дұрыс көрсетпеді. Қар жауып тұрған соң ана жақта дарын мектебі. Әз тоқта. Короче, дарын мектебі ана жақта болады да, біздің дарын мектеп. Ана жақта біздің мектеп. Керек па барып онда? Иә, бармын. Одан соң біз бұл мұзға қарай ё-моё, шиман. Ол мұз көресіздер ма? Давай. Рома біздің косой. Косой. Ой, вообще жүз тұрақ айттық қой. Иә. Мен зыңмын ғой, мен бәрін. Мен бәрінен профимін ғой мен негізінде. Иә, көрдіңіз, дөп ештеңе қолымда. Жоқ. Алдым. Енді қазір біз сол баяғы Төле би көшесінде, Төле би көшесіне кетіп бара жатырмық. Және де сол баяғы көше. Бұл жолы мектептен қашып бара жатқан жоқпыз. Бұл жолы өз еркімізбен, өз еркімізбен сабақ бітті және біз сау алдық. Наоборот, біз ше, бұл жолы, ё-моё, біз ұстап қалдық ғой, қашып кеткен ғой, біз қаша алмай қалдық. Бұл жолы қаша алмай қалдық. Бірақ бүгін бізде жаман жағдай болды. Бүгін қоңырау соғылғанын білмей қалдық. Иә. Сол сыныпқа кіріп қалсам, балдардың бәрі келіп тұр. Мен балдардың тек қана мен. Қыздардың арасында е бір өзі. Чорт. Чмо. Чорт. Чмо. Чорт. Өзім айтып чмо деп. Чё-то чмо. Одан соң не етсем? Білмеймін бүгін. Давай. Енді айтайын. Енді айтамыз. Короче, қызық көреміз, ә? Қызық көрмейсіздер. Короче. Сабақ оқысаңдар біз сияқты дарын мектебіне түсесіңдер. Иә, видео түсіретін болсыңдар, блог түсіретін болсыңдар біз сияқты. Соның кейін, бізде бар ғой, короче, басқа достарыңа айтыңдар, бәрін айтыңдар, танымал қылыңдаршы маған. Сендерге ақша береміз, ақша, мани береміз, мани. Конкурс ұйымдастырамыз, конкурс. Конкурс, иә, дұрыс, конкурс ұйымдастырамыз, айфон, айпад, сондай не тігеміз. Ақша керек болды. Сол үшін не қылыңдар, ютубтан ақша. Біз дарын мектебінде жалғыз осы екеуміз ғана блог түсіреміз. Иә, ютубта тек қана, ютубта тек қана. Ленгерде жоқ деймін. Ленгерде бар ғой? Бар ма? Мен ғой. Короче, сау болыңыздар. Және де енді біз бұл тек қана блог қана емес, енді вайндарды түсіруге тырысамыз. Уақыт жетеді, түсіруге тырысамыз. Тек қана Төле би көшесінде ғана емес, анау мектептерде, Қазыбек көшесінде, Қазыбек көшесі, Айтеке көшесінде де тек қана Төле би көшесінде түсіреміз. Әлі екі би бар. Енді байқадыңыздар, анау сол баяғы жер, тура сол бірінші бөлімдегі жер. Иә, мынау сол баяғы мектеп. Ой, оп, давай. Сіздермен болған мистер Джусип және де Рамазан, Реймен каналының авторы Рамазан Маулен. Жазылыңыздар. Видео көп болды.